Қақарын төккен кәрі құдаң қыс келгенде көпшілікті әуре сарсаңға салады. Әсіресе темір тұлпар тізгіндегендердің шаруасы қауырт. Кейбірі тіпті көлігінің жазғы дүңгілігін қысқы маусымға ауыстырып үлгермей жатады. Оған қоса жол тазалау жұмыстарының кешеуілдеп жүргізушіні әбігерге салатыны тағы бар. Статистиканы сөйлетсек, қыста жол апатының саны күрт өседі. Қате аяқ астынан егер көлік апатына ұшырасаңыз, не істеу керек? Мен Азамат Әбілқайыр халықтық экономика бағдарламасында көлік жол апатына ұшырасаңыз не істеу қажет екенін және сақтандыруды қалай алып шығынды өтеуге болатыны жайында айтамын. Армысыздар. Но сложность именно в том, чтобы оценить на тот момент ущерб. Бар мәселе оқиға орын алған бойда өтемақыны бағалауда. Екі тарап сол жерде келісімге келетін жағдайлар сирек болып жатады. Себебі әдетте келісімді толтыра алмайтын азаматтар емес, арнайы заңгерлер келіп іске кіріседі. Сәйкесінше, олар сөзбен ғана келісімге келеді. Бірақ егер қарсы тарап өз сөзінен тайып, айтқанында тұрмаса, онда өкінішке орай мәселе шиеленіске айналады. Апат айтып келмейді. Жолда жүргенде қауіп қатерден ешкім алдын ала сақтандырылмаған, бірақ сақтансаң ғана сақтайды. Сондықтан ең болмағанда осындай апат орын алғанда жасалатын негізгі әрекет алгоритмін білу маңызды. Если случилась авария, получается, автовладелец звонит. Көлік апаты орын алған жағдайда көлік иесі сақтандыру компаниясына хабарласып апат комиссарын шақыртады. Бұл жағдайда ең бастысы көлікті орнынан қозғалтпау. Бұл апат комиссары жол көлік оқиғасын толық зерттеп, құжаттарды толтыру үшін маңызды. ДТП полностью и заключить документами. Бүгін біз жол көлік оқиғасының зардап шегушісі жоқ және жүргізушіні тек өтемақы қызықтыратын жеңіл түрін ғана қарастыратын боламыз. Однозначно нужно оценить ситуацию, нужно понять, кто прав. Орын алған жағдайда кімнің кінәлі, кімнің кінәсіз екенін анықтау үшін жол полиция қызметкерлерін шақырту керек. Содан кейін барып, барлығы анықталады. Жол көлік апаты мәселесі екі тараптың келісімімен шешілуі де мүмкін. Сонда да өз тарапыңызды қорғау үшін жасалатын кейбір іс-әрекеттердің барын ұмытпаңыз. Действия, которые нужно сделать для того, чтобы в будущем защитить себя. Жол көлік апаты орын алған жағдайдағы іс-әрекет алгоритмі мынадай. Апат орнына полиция қызметкерлері мен сақтандыру компаниясындағы апат комиссарын шақыртыңыз. Біріншісі, жол көлік апаты жағдайын бекітіп, қажетті құжаттарды дайындаса, екіншісі, келген залалды бекітеді. Нужно вызвать аварийного комиссара, который выйдет тоже на место происшествия, тоже также сфотографирует. Апат орнына келіп, жол көлік оқиғасы болған жерді суретке түсіріп, оны бағалайтын апат комиссарын шақырту маңызды. Ол кез келген жағдайда оқиғаның сақтандырылатын не жоғын бағалайды. Жүргізуші ең болмағанда сақтандыру міндеттерін орындайды. Сақтандыру келісімі бойынша ол сақтандыру компаниясына хабарлауға міндетті. Договору страхования он обязан в любом случае оповестить об этом страховую компанию. Қазір Қазақстанда көлікті сақтандыру барлық көлік жүргізушілеріне бірдей қойылған шарт. Яғни әр көлік иесінде полис болуы керек. Бірақ сақтандырудың басқа ерікті және шығыны көп түрі бар. Оны каско деп атайды. Басты айырмашылық неде? Обязательная страховка – это полис ОГПО на автомашину. Міндетті сақтандыру бұл автокөлік иелерінің азаматтық құқықтық жауапкершіліктерін міндетті түрде сақтандыру полисы. Ол жол жүру ережесі бойынша әр көлік жүргізушісінде болуы керек. Егер көлік иесі жол көлік апатында кінәлі болған жағдайда біздің сақтандыру компаниясы автокөлік құралдар иелерінің азаматтық құқықтық жауапкершіліктерін міндетті түрде сақтандыру тарапынан зардап шегушіге өтемақы төлейді. Бірақ кінәлі тарап автокөлік құралдар иелерінің азаматтық құқықтық жауапкершіліктерін міндетті түрде сақтандыру полисі бойынша төлем алмайды. Каско осы тұста қажет. Каско көлік иесінің көлігін сақтандырғанымен жүргізушінің жауапкершілігін сақтандырмайды. Яғни сақтандырудың осы екі түрінің басты айырмашылығы өтемақыға байланысты. Сақтандырудың бірінші нұсқасы бойынша тек көлік иесі келтірген мүлік залалын қайта қалпына келтіру, яғни көлік пен денсаулығына нұқсан келген зардап шегушіге өтемақы төлейді. Ал екінші нұсқасы өз еркімен кінәлі кінәсіздігіне қарамай қосымша автокөлікті жөндеуден өткізіп береді.
В этой части каска, оно отличается тем, что... Бұл орайда каску өз еркімен, келесі жағдайларды өзін қандайда бір жағымсыз салдарлардан қорғауға негізделетінімен ерекшеленеді. Мейлі жол көлік апаты болсын, дүлей апат болсын, мүмкін көлікке ағаш құлаған болса да, мұндай жағдайлар адамның қолында емес. Қазір Қазақстанда автокөлік құралдары иелерінің азаматтық құқықтық жауапкершіліктерін міндетті түрде сақтандыру бойынша 17 сақтандыру компаниясы айналысып жатыр. Сондықтан нарық бойынша таңдау жасауға болады. Басты критерий көмек жылдамдығы мен төлем толыққандылығы. Если вам предлагают как бы это сделать на месте, то лучше не. Егер сізге жағдайды сол орында шешуді ұсынса, асығыс шешім қабылдамағаныңыз жөн. Себебі ол адамның апат орнынан өтемақысын төлемей қашып кеткісі келіп тұруы мүмкін. Одан да апат комиссарына хабарласып, кейін апат комиссары өз шешімін айтқаны дұрыс. Он получается все решит. Сіз полиция қызметкерлерін күтпей, тек сақтандыру компаниясындағы апат комиссарын шақыру жолында таңдай аласыз. Сонымен қатар бізде тікелей өтемақы да бар. Яғни екі тарап келісіп, апат комиссарының көзінше жол полиция қызметкерінсіз кінәлі тарап бір сағат көлемінде 350 мың теңгеге дейін өтемақы төлей алады. Сонымен бірге сарапшылар сақтандыру компаниясынан адам келмейінше көлікті жеке тәуелсіз зерттеуден өткізбеген жөн дейді. Мұның барлығы зардап шеккен көлік жүргізушісі сақтандыру мамандарына көлікті тексертіп, бағалау үшін керек. Екіншіден, тәуелсіз зерттеу қызметі артық шығынға айналады. Сақтандыру компаниясының бағасы көңіліңізден шықса, тәуелсіз зерттеу қызметі үшін төлеген ақшаңыз қайтпайды. Егер автокөлік құралдары иелерінің азаматтық құқықтық жауапкершіліктерін міндетті түрде сақтандыру бойынша төлем жетпей жатса, сіз сотқа бере аласыз. Сот шешімі арқылы сақтандыру компаниясынан емес кінәлі тараптан өтемақы төленеді. Мәселен, екі көлік мұз жолмен келе жатып, тайғанап барып, соқтығысып түйісті делік. Кінәлі тараптың жөндеу жұмыстарына өтемақысын төлеймін деген уәдесіне сеніп қарадыңыз, келген залалды айтарлықтай емес. Мұндай жағдайлар Қазақстан жолдарында жиі кездеседі. Осындай кезде сарапшылар сенім бойынша әрекет етсеңіз де, сақтану қажет екенін айтады. Здесь может быть такая патовая ситуация, смотрите, люди. Мұнда адамдар амалсыздан өзара келісіп, кейін уәделерінде тұрмай қалып жатуы да мүмкін. Бір жүргізушінің кінәсін екінші жүргізуші дәлелдей алмайды. Сәйкесінше екі тарап бір-біріне қарсы сөйлеп сотқа келеді. Бірақ өкінішке орай қарсы тарап сотқа келмеуі де мүмкін. Сол кезде заң бойынша арызданушы қарсы тараптың кінәсін дәлелдей алмайды. Закон не будет никаких доказательств его правоты. Яғни, егер тіпті таныс емес адамға сенгіңіз келіп тұрса, өзі кінәлі екенін және апат шығынын өз мойнына алатыны туралы қолхат жаздырып алыңыз. Это не запрещено законодательством. Вот. Конечно, стороны могут. Заң бойынша мұндай жағдайларға тыйым салынбаған. Қарапайым бір оқиғаны қарастырып көрейік. Бір көлік арақашықтық сақтай алмай, екінші көлікті соқты. Ешкім зардап шеккен жоқ. Келген шығынның айтарлықтан емес екені көрініп тұр. Бампер жырылған болуы мүмкін. Бұл жағдайда екі тарап келісіп, еш шусыз шешеді. Әрине, мұны заңдастырған дұрыс. Кінәлі тараптан қолхат алуға да болады. Закрепить все это юридически, то есть какую-то расписку взять о том, что человек признает свою вину. Көлік сақтандыру мәселесі тек Қазақстанда ғана емес, шетелде де өзекті. Мысалыға, ірі көлік өндіруші Америка бірнеше жылда көлік жүргізушісінің жүру мәнерін есептеуге мүмкіндік беретін арнайы бағдарламаны іске қосты. Оның негізінде сақтандыру бойынша жеке ұсынысты жасамақ. Жүргізуші ашулы қалыпта жүрсе бағанды соғып, газ басып жылдамдықты асырады. Ақылы автокөлік сақтандырушыларға сигнал беріп, полис автоматты түрде қымбаттайды. Жүргізуші ұқыпты жүріп, ережелерді бұзбаса, ол үшін сақтандыру әлдеқайда арзан болады. Сіздер халықтық экономика бағдарламасын көрдіңіздер. Әзірге айтарымыз осы, барымыздың берекесін берсін.